Бұдан бұлай елімізде міндетті медиация деген пайда болады. Яғни медиацияның өзі алғашқыда соттың жұмысын жеңілдетуге, істі сотқа жеткізбеуге көмектеседі деп енгізілсе, сол кезде оған көпшілік күмәнмен де қараған. Енді жыл өткен сайын оның қоғамдық салмағы кәдімгідей артып келеді, тіпті міндетті деген деңгейге жетті. Бұл саланың даму қарқыны біздің қызығушылығымызды оятып отыр. Көрермендердің де көкейінде жүрген сауалдары баршылық. Сондықтан бүгін студиямызға республикалық медиацияны дамыту орталығының құрылтайшысы Қайрат Төлекеевті шақырдық. Қайрат Дәркебайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді сөздің шыны керек, мынау медиация деген дүние алғаш енгізіле бастағанда, оның өзіне де 5 жылдай уақыт өтіп кетіпті. Мына көпшіліктің көкейінде сенімнен гөрі күдік басым болатын. Одан бері заң қабылданды, орталықтар ашылып жатыр, ақпараттық насихаттық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі жағдай қандай? Қоғамның көзқарасы өзгерді ме? Өзгерді ғой. 2011 жылы біз тіркелгенбіз юстиция департаментінде. Содан бері жұмыс жасап жүрміз. Ол кезде енді ешкімді білмеуші еді ол не екенін. Қазірді білмейді ғой. Ол кезде вообще ешкім білмеуші еді. Сонда мемлекет органдары да ешкімді білмейді. Сонымен өте қиын болды. Үш жылдан кейін елдегі заңдардың бәрі де сол осы медиацияға тартылған. Соныменен бүгін енді өзгеріс бар. Неге дегенмен енді елбасы өзі айтып жатыр оны. Мемлекет өзі қолдау көрсетіп жатыр дейсіз ғой. Иә, енді көбі қазір қолданып жатыр сонымен. Бүгінгі күнге біз енді қандай енді жеткен түріміз қандай дейміз ғой. Сонда 6000 медиацияда өткіздік. 6000 дейсіз ба? Иә, 6000-нан асқан сол. 5 жылдың ішінде осы. 5 жылдың ішінде. Иә, иә, иә. Мінекей, бүгін енді көбі біліп жатыр ол не екен, көбі пайдаланып жатыр. Бүгін енді сот дейсін бе, мемлекет органдары дейсін бе, бәрі де соны түсініп, сонымен танысып, жақындап, сонымен енді пайдасын көріп отыр. Соттың өздері де айтады, енді адамның өзі, екі тараптың өзі де, енді өзі келіссе, өздері, сонымен бізге жеңіл болатын еді дейді. Мойындауға өте қиын екен деп. Жалпы мынау жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, медиация деген сөздің өзі енді бізге алғашқыда бір жат болып көрінеді, шетелден келген термин ғой. Негізі былай сырттай қарағанда мынау бұрынғы өзіміздің билер сотымен салыстыруға келе ме? Бір ұштасатын жерлер бар ма? Өзіміздің менталитетімізге айналдырғанда. Ол жайлы сөйлесек, енді ол тек осы би институтынан келген нәрсе ол. Біз анау қазір айтамыз, анау шетелден келіп отыр, содан үйреніп отырмыз дейді. Барып анда үйрену керек, онда барып қарастыру керек. Ол жақтан көбі келетті, специалистер келіп, мамандар үйретеді дейді бізді. Сонымен мен айтайын, біздің қазақты, әрбір қазақты, соның медиация деген қанында бар. Ол енді ұмытылған институт. Өз кезінде осы алтын ғасыр дейді ғой, сол уақытта би институты шыққан. Содан бері сол бас шұрақтан келетір. Мұнда медиация деген енді латыннан алған сөз ғой. Түсінікті, бірақ шошуға болмайды дейсіз ғой жаңа, өзіміздің тарихта бар дүние. Мынау енді 5 жыл бұрынғы деп сұрап жатқан себебім ең алғашқы болып осы медиацияға қарсылық танытқан мынау мемлекеттік органдар екен. Енді оны көп айтыла бермейді негізінде. Бірақ енді мемлекеттік органдар бұрынғы жаңағы соттың жаңағы ресми нелерге шешімдерге жаңағы сүйеніп үйреніп қалған ғой. Қазір жағдай қандай? Мемлекеттік органдармен, мысалы жеке тұлғалар немесе мемлекеттік органдар мен мемлекеттік органдар арасындағы даулар осы медиация арқылы шешіліп жатыр ма? Енді шешіліп жатыр ғой. Бүгін медиация жайлы айтсақ, мен айтайын, мемлекет органдары қазір оларды міндеттеледі. Олар міндеттеледі. Неге дегенмен жаңағыны айтып отырмыз ғой, анау мемлекет органдары деп біздің анау елбасымыз бар, правительствомыз бар. Солар енді міндет қойып отыр. Көбі түсіне ме, түсінбей ме білмеймін, әйтеуір сол статистика жағынан солай пайдаланады сонымен. Бірақ пайдаланған соң олар енді үйреніп, түсініп, өзіме өзі пайдаланып келе жатыр соның бәрі. Бәрі өзгерілді бүгін. Өзгеріліп жатыр. Түсінікті, жаңа ғана айтып өттіңіз ғой, бүгінге дейін 6000 жаңағы дау қаралды, шешіліп жатыр осы медиация жолымен. Бұл енді 6000-ды қалай қабылдасақ болады? Салыстырмалы түрде, енді өзіміздің көрші елдермен салыстырмалы түрде көрсеткішіміз қандай, деңгейіміз қандай осы медиацияның дамуы қалай? Медиацияның көбі енді сотқа жеткізбей шешіледі даулар. Дау деген ол сотқа жеткізсе, сот медиация дейді, сотта өтетін. Сонда енді пайыз жағына қарағанда одан аздау. Көбі енді қоғам ішінде шешу керек сол анау дауды.
сомен халық бір-бірмен бір қандай біреудің құқығы бұзылса, енді медиацияға келеді. Сол медиациямен көбі шешіледі. Міне 100%-дан алсақ, енді 80%-дай осы сотқа жеткізілмей шешіледі. Жеткізбей. Ол медиация деген ол не? Халық енді сотты ұмытсын деген сөз ғой енді. Бір-бірімен келісу. Ертеде бізде қалай болды? Сөз берсен, сосын бүкіл далада ұят болады анау бұзған сөзінде дегендей. Бүгін ал қазір бәрі өзгеріліп, енді мына жаққа сөз береді, екінші жаққа сөз береді, үшінші жаққа сөз береді, сол сөзге тұрмайды. Сонымен осы медиация бойынша, медиация заңымен, соның арқасында енді сол тәртіпті қайтару керек енді. Жаңа ғана айтып отырсыз ғой, жаңа сотқа жеткізбеу мақсатында деп, енді жаңа дауды алдын ала шешу деп. Жалпы механизм түсіндіріп беріңізші, менің білуімше үш түрі бар. Ол жаңа біреу сотқа жеткізбеу, тағы қандай түрлері бар жалпы? Ақпараттандырып өтіңізші бізді. Мінекі ол жаңағы айтқан сотқа жеткізбей, сот жүріп жатқанда... Сот жүріп жатқанда да медиация арқылы келісімге келуге болады. Иә, енді қазір қандай міндеті бар соттың міндеті? Мысалы, қарастырсам, сот жүріп жатқанда, сол екі тарапта медиация қараймыз десе, сонда сот енді жаңағы процесті тоқтатып, сол адамдарға екі тарапқа да уақыт береді. Сол уақытта олар дау шешсе, өздері шешімге келсе, сот сол істі тоқтатады, қысқартады. Сол шешім енді соттық емес, мына екі тараптың шешімі болады. Сонда заң бойынша сот шешеді, ал адамшылық жағынан енді тараптардың өздері шешеді. Түсінікті, сотқа дейін ол түсінікті, жаңа сот кезінде де келісімге келуге болады, ал сот шешімі шыққаннан кейін медиацияның көмегін жүгінуге бола ма? Медиация енді соттың шешімі болса, шешім келсе. Бізге қазір бүгін бір ай беріледі ғой, апелляция дейді, апжалуын дейді. Сол уақытта енді босадан ары жазады ғой, бір тарап өтер қанағаттанбай тағы ары жазады екінші сотқа. Сол кезде, сол екінші сотта сол медиацияға келуге болады. Түсінікті. Түсінікті. Енді осы медиацияны жаңа өзіңіз айтсыз, 5 жылдай болды, біздің әріптестеріміз бірталай жаңа бейне материал дайындағанбыз осы тақырыпта. Жалпы қазір мынау даму қарқыны қалай, оның ішінде орталықтар, мамандардың жаңағы біліктілігі, жалпы тапшылығы бар ма, осы бағытты айтып бересіз бе? Ол тапшылығы деген, енді... Қалай реттеледі, механизмі қалай осы медиацияны? Ол енді біздің өзіміздің құпияларымыз бар ғой. Оқытқанда бәрін түсіндіріп оқытамыз ана медиаторларды. Бірақ енді екі тарап медиаторға келсе, өзінше арыз жазады заявканы. Содан кейін енді келімшарт болады. Толтырады, соны қолын қояды. Содан кейін енді процедура жүргізеді. Сол келісімде екі жақ келіссе, содан кейін енді медиация келісіміне қол қояды да, печат қойып, солай дау шешіледі. Түсінікті. Соны ол қаржы жағын айтсаңыз, ол басқа сұрақ. Иә, түсінікті. Оның жаңа несі терең, ақылы түрі бар, ақысы түрі бар, оны білеміз. Енді мынау мамандардың біліктілігіне қатысты сұрап отқан себебім, енді медиация деген мен білуімше бұл еш жерге бағынбайды. Медиация өзі тәуелсіз жүйе ғой, да, шешім шығаратын. Мысалы, енді біз неден қорқамыз? Мысалы, жаңағы медиатор шешім шығаратын. Мүмкін туысы болып шықпай ма, мүмкін делдал болып шықпай ма. Және ең басты ерекшелігі осы енгізген кезде бұл жемқорлықтың алдын алады деген мақсат болады. Осы бағыттағы жұмыстарды айтып берсеңіз. Ол енді заң бойынша. Мысалы, жақын туыс болса, медиатордың, ол кіріспейді ол дауға. Ол дауды шешетін, біз дұрыс түсінейік, дауды шешетін екі тарап. Медиатор ол тек куә болып, соны бекітеді. Көбі қателеседі, айтады, медиатор шешімге келеді, шешім шығарады деп, ол дұрыс емес. Шешімге келетін екі тарап. Адамдардың өздері келеді. Біз тек психолог құсап, оларды енді соған енді татуластырып, жол көрсетіп, бірақ шешім бәрі тек екі тарап өздері ғана шешеді. Сонда олар енді жаңа мамандар сұрап отқан сөйлем бір арнай оқытатын жерлер бар. Олар енді жаңа сертификаттары бар, біліктілігін қалай жетілдіреді? Ол енді заң бойынша 25-ке толу керек медиатор болғысы келген адам. Жоғарғы білімі болу керек. Енді справкалары бар, сотты алмаған, психо наркодиспансер деген. Сосын енді оқуға кіріседі.
Содан кейін жаңағы жауапкершілік бар, оны да түсіну керек дейсіз ғой, жүктеледі. Түсінікті, жаңа ғана енді бағдарламамыздың басында айттық, міндетті медиация деп. Оны қалай түсінуге болады? Енді мен білуімше, 1 қаңтардан бастап осындай ұғым енгізіледі екен бізде. Ол енді міндетті медиация, қазір мен айтып отырмын ғой, жаңағы мемлекеттің өзі қазір жақындатып отыр соған. Бүгін енді мемлекет орындары тек анау мемлекет істерімен ғана айналысу керек. Ол сонымен келісесіз бе? Келісем. Мінекей, 100% алсақ анау сотқа мемлекет орындарға барған адамдар, соның мемлекет істеріне жататын тек 10-20%. 90-80% тек анау қоғам өзі шешу керек сол дауда. Соныменен бүгін енді соны айтсақ, біз түсіндірту керекпіз енді бәріне де. Соны білу керекпіз. Соныменен енді міндетті медиацияға келтіріп отыр мемлекеттің өзі. Ол қалай келтіріп отыр? Енді қазір бөлек-бөлек бір статьялар бар. Бәріміз енді. Міне, мысалы, еңбек даулар бар. Тағы бірнеше нелері бар ғой. Сонда сотқа барарын алдында бірінші медиация өту керек деген сондай заң шығыватыр. Яғни міндеттейді ғой. Иә, міндеттейді. Енді көбі түсінбейді. Иә, үйреніп қалған, бірдеңе болса тек заңгерге жүгіреді, сосын анау сотқа барады, мемлекет органдарына барады, анау мынау деп солай шау жүрмесін деп енді халық енді өзі келісу керек қой өздері. Соған енді түсінбесен жайлап-жайлап мемлекет соған әкеліп отыр енді. Түсінікті, жалпы енді медиация саласында тағы қандай жаңашылықтар бар енді? Мысалы, міндетті медиация деген біліп отыр. Тағы да мысалы, алдағы жылдары жоспар қандай өзгерістер болуы мүмкін? Оны енді біз онша біле қоймаймыз. Ол енді заңды қабылдайтын енді кім шығаратын. Сонымен міне, біз емес оны шығарып жатқан, бірақ анау осы заң меніңше көп әлі өзгеріс болады. Енді уақыттың талабы ғой ол. Уақыттың талабы, сонымен қандай сұрақ болмаса да, ол болса да анау келсе, 11 жыл бастағанда заңның өзі енді жалпы общий бірден болған медиация осындай келісу болады деп. Қазір енді тереңірек үңіліп жатыр дейсіз ғой. Иә, енді 3 жылдың ішінде біз анау тәжірибеміз келді. Содан кейін, 3 жылдан кейін біздің елімізде заңдардың бәрі сол жаңағы айтып жатқандай медиация заңына тартылған. Бүгін біздің еліміз бүкіл әлемде бір ел ғана, осы Қазақстан осылай медиация дамытып жатқан. Бізде сияқты ешқайда жоқ. Бізге Еуропадан келеді. Мен дәл осы ақпаратты сөзіңізді бөлейін. Мынау мамыр айында өткен осы Астанада халықаралық конференцияда естіген болатын. Жаңа шетелдік сарапшылар осындай баға берді. Жаңағы статистика бойынша да жаңағы қарқын жақсы деп, жаңа жыл сайын медиация арқылы шешіп жатқан. Осы рас па? Мен осы өзіңізден бір сұрағым келген. Қаншалықты рас? Жаңа айтады, әлемдік деңгейде біз сияқты жаңа көрсеткіш жоқ деп. Ол рас. Бұл ненің нәтижесі сонда? Қараңыз, мен айтып жатқаным, мысалы, медиация енді би институты десек, ол енді біздің елімізден шыққан, біздің даламыздан. Сонда бәрі, даудың бәрі шешілгенде қалай шешілді? Би келеді, екі тарап келіседі. Соған көнеді халық. Солай шешіліп жатқан. Бізде ешқашанда түрме болған жоқ қой. Юриспруденция келгеннен сол түрме болды, сосын коррупция дейді, коррупция қашан болды. Енді волосной боласың дейді. Содан шыға бастады. Менде бір тамырым бар досым. Ол кісі деген енді Ведеди Караевич Салахов. Ол енді тарихшы. Ол тарих ғылым докторы, профессор. Сол кісі мұрағатта құжаттарын бәрін қарап айтып отыр. Қайрат дейді. Медиация деген бұл біздің елден шыққан. Сосын анау совет үкімет келгеннен кейін бәрі ұмытылып, сол шетелге кетіп, қазір олардың бәрін аударып, қайтып жіберіп жатырмызге дейді. Түсінікті, Қайрат Дәркебайұлы, өкінішке орай енді жаңа уақытымыз өтіп кетіпті. Енді студиямызға келіп осылай өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет, негізгі деген сұрақтарыма жауапты алдым. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта Республикалық медиацияны дамыту орталығының құрылтайшысы Қайрат Түлекеев болды.